Здравствуйте, уважаемые коллеги! Я учитель казахского языка и литературы Токторова Роза Эрканна. Сегодня хочу поделиться опытом использования программы Discord для дистанционного обучения. Предварительно установили приложение Discord, есть в открытом доступе, бесплатно. В этой программе уже был создан канал ОЗАД, в котором есть отдельные классы и подгруппы. Итак, приступаем. Сонымен бүгінгі қазақ тілі мен әдебиет сабағын бастаймыз. Ең біріншіден анықтап алайық, бүгінгі сабақта кім бар екен? Султан. Мен осындамын. Алия. Мен осында. Дилназ. Осындамын. Жақсы. Ая. Осындамын. Жақсы. Мирас. Мен осындамын. Амир. Осында. Жақсы. Сонымен бүгінгі сабақты біз сендермен презентация арқылы өткіземіз. Ол үшін презентацияға назар аударамыз. 4 сурет бір сөз әдісі арқылы анықтаймыз бүгінгі сабақтың тақырыбын. Сонымен бүгінгі сабақтың тақырыбы неге байланысты болады? Анықтап жіберейік кәне. Әлемдегі адам санының өсуі туралы болатын шығар деп ойлаймын. Дұрыс ойлайсың, иә. Тағы не сұрады? Халық саны туралы. Жақсы. Мен ойымша бұл суреттерде демография балансын ашады. Демография туралы. Дұрыс айтасың, Мирас. Жақсы. Бүгінгі сабақтың тақырыбымыз демография деген не? Бүгінгі сабақта әлеуметтік қоғамдық тақырыптар аясында айтылған сөздер мен термин сөздер мағынасын түсіну бұл сабақтың тақырыбы. Осы мақсатқа сүйене отырып, біздің сабағымыздың дағы бағалау критерийін анықтап жіберейікші бірге. Сонымен бүгінгі сабақта біз не істейміз? Кім айта алады? Біз әлеуметтік және қоғамдық тақырыптар бойынша мәтіндерді тыңдаймыз. Дұрыс айтасың, Ая. Неге десе, бұл жерде бірінші мақсат тұр, бұл тыңдалым бойынша. Тағы не істейміз? Ойланамыз. Тағы не істейміз? Сөздер мен терминге байланысты не істейміз? Бүгін біз сабақта сөздер мен терминдердің мағынасын анықтаймыз және оларды түсінеміз. Дұрыс айтасың, Султан. Сонымен бүгінгі сабақта біз сендермен бағалау критерийін анықтап шықтық. Енді біз сендермен анықтадық. Итак, дорогие уважаемые коллеги, здесь видно, что с ребятами можно установить обратную связь, они, с ними можно вести диалог. Это очень удобно, это очень удобно для проведения дистанционного урока. Также здесь можно использовать и звуковые файлы. Например, адам, біздің ғаламшарымыздың басты байлығы. Адамзат факт. То есть вы видите, ребята прослушали и отвечают на вопросы. Ғаламшардың басты байлығы не? Жауап қандай болады? Балалар. Ғаламшардың басты байлығы адам және адам ресурстары. Адам және адам ресурстары. Жақсы. Ну и обратили внимание, опять обратная связь, вести диалог очень удобно. Также эта программа удобна тем, что можно и заходить, вот я использовала программу Learning Tabs. Обратите внимание, для закрепления материала очень удобно. Так, ребята, заходим по ссылке, которую отправила я вам заранее. Сілтеме бойынша кіреміз, және тапсырманы орындауға тырысамыз. Сөздерді сәйкестендіру. Сонымен қандай сөз тіркестерін таптыңдар? Табиғи көрсеткіш. Жақсы. Және демографиялық саясат. Жақсы. Тағы қандай сөздер? Халық саны. Өзіксіз саны. Жақсы. Жақсы. Сонымен, енді слайдтағы сөздерді қорытындылай отырып, қандай тақырыпқа байланысты және бұл не туралы? Демография туралы.
Сонымен, осы сөздерді қолданып, демография туралы анықтамасын шығарайықшы. Демография грек тілінен демос халық, графос сипаттау жазу деген мағынаны білдіреді. Жақсы, рахмет. Итак, уважаемые коллеги, эта программа очень удобна в использовании для дистанционного обучения. Сәлеметсіздер мен құрметті әріптестер, оқушылар және тыңдармандар. Мен Төлеміш Жолдай Серікқызы, Қостанай қаласы Озат мамандырылған ақпараттық технология мектеп-интернатының биология пәні мұғалімімін. Қазіргі сізде өзінің оқу барысында қолданып жатқан және қашықтықта оқыту барысында әлде де қолданатын бағдарламамен таныстырып өтемін, яғни Hangouts деген бағдарлама. Яғни ол үшін сіздерде яғни Google браузер болу керек. Осы браузер үшін міндетті түрде сіздерге Google аккаунт керек. Осы аккаунт арқылы сіз міндетті түрде сол бағдарламамен байланыса аласыз. Осы бағдарламаны көру үшін көрнекті батырманы басасыз. Осы басқан кезде ең бірінші аккаунттен басталатын бағдарлама шығады. Түрлі және астары төменге қарай түсіп, Hangouts деген ағылшынша бағдарламаны басасыз. Яғни оны басқан соң сіздерге мында терезе шығу керек. Яғни сіздерге осы бағдарламада қош келдіңіз, және амандасып көрсетті бағдарлама терезесі. Яғни бұл жерде сізде ең негізгі ерекшеліктердің бірі ол негізінен SMS, яғни чат алмасу мүмкіндігі бар, ақпарат алмасу, аудио, яғни хабарласып звондап дыбыстық хабарлама жіберу мүмкіндігі, және видео байланыс түрлері болады. Және де сіздердің сол жақ батырмаңызда оның настройкалары, яғни бұл жерде сіз міндетті түрде қандай байланыс атқан контактілер бар екен, яғни чат, яғни есімістеріңіз, және телефонмен хабарласқан және байланысқан нөміріңіз, және де сіз осы бағдарлама шақыратын адамдарыңыз. Яғни егер де сіз онлайн мастер-класс немесе онлайн коучинг жүргізем дейтін болсаңыз, осы өзінің әріптестеріңізбен сілтеме арқылы бөлісе аласыз, яғни видеокөзірді басасыз, немесе осы чат арқылы сол жақ батырмадағы приглашениені басып көруіңізге болады. Кейін бұл жерде сізде тағы ерекшелігі, егер де басқа бағдарламада бірнеше яғни 8 адам немесе 10 адамға дейін видео байланыс болатын болса, бұл бағдарламада 100 адамға дейін байланысу мүмкіндіктері болады. Яғни сондай ерекшеліктері бар. Енді сіздерге жаңағы байланысқан адамды көрсетейін, яғни аудио байланысу, яғни мына жерде сіздің өзіңіздің бейнеңіз, мына жерде сіздің хабарласып отырған адамыңыз болып саналады. Осы хабарласып отырған адамның сәлеметсіз бе, сізге қалай естіледі? Сәлеметсіз бе, жақсы. Яғни сізге барлығы осы айтатқан ақпараттың барлығы жақсы естіледі ма? Иә, жақсы. Аха, жақсы, рахмет. Енді сізді қазір кезде таныстыратын презентациям бар өзім сабағымды, соны бағалап жерсеңіз. Иә, жақсы көріп тұр. Жақсы, біз осы бағдарлама арқылы презентацияларды көрсете аламыз. Және де видео бағдарламаларды көрсете аламыз. Сонымен қатар осы бағдарламаны көрсете отыра, және мысалы менде миға шабылу, яғни келесі сабақтағы гүлдің құрылысы, яғни 7-ші сыныптың тақырыбы тозаңдану түрлері, және гүлдеу тозаңдану түрлері. Яғни осындай түрлі сайттарды көрсете аласыз. Сонымен қатар видео
үзінділер көрсету мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар сіз егер де өзіңіздің мысалы жеке жұмыс істеп жатқан экраныңызды көрсететін болсаңыз, мысалы жеке өзің мысалы хангаутспен жұмыс істеп жатып, және сол бағдарламаны осылай терезелерін көрсетуге мүмкіндіктері бар. Яғни осылай пайдалансаңыз, әрі қарай қашықтық оқуға пайдалану мүмкіндіктері тиімді деп ойлаймын. Егер де сіздердің сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде жауап беруге дайынмын. Яғни бұл жерде сіз мына бөліктен жаңағы экранды бөліктеріңіз, егер де мені көрсететін болатын болсам, бұл жерде сіздерде міндетті түрде сообщение ретінде сіз немесе аудио ретінде сіздерде пайдалану мүмкіндіктері бар. Сондықтан да арғай бұл байланысты жасауға мүмкіндік зор. Ендігі тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.